абай облысындағы өртті сөндіруге бірнеше күннен бері ауа райы қолайсыздық тудырып тұр екпіндеп соққан жел тілсіз жауды сөндіруге ырық бермей отыр дегенмен қазгидрометтің дерегінше ертең облыстың батыс солтүстік өңірлерінде аздаған жауын шашын болуы ықтимал солтүстік шығыстан секундына 9-14 метр жел соғып түнде ауа температурасы 10-15 градус болады. Күндіз 27-32 градус. Ал 14-ші маусым күні қатты дауыл мен жауын болжануда дейді қаз гидрометтің мамандары.